Алматыда өртенген перзент балалар үйінің тәрбиеленушілері уақытша шипажайға орналастырылды. Алматыдағы балалар үйіндегі өрт Моншада тұтанған. Бүгінгі осындай бір сынаққа қалдық. Өткіл осы пожарный жасқа. Бүгінгі келіп міне сағат 4-тен бері жұмыс істеп жатыр балалар. Алла разы болсын. Қолық бергісі міне тағы бір еді. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар? Амансыз ба, апа, жағдайыңыз қалай? Ассалаумағалейкум. Көп батыр болыңдар. Ассалаумағалейкум. Амансыз ба, апа, жағдайыңыз қалай? Денсаулығыңыз қалай? Жақсысыз ба? Қалайсыз, апа? Қуаныштымын сізді көргеніме. Бұл Әмина әже. Ол саясаткер емес, миллиардер емес, батыр атағын да алмаған. Бірақ соңғы 36 жыл бойы ешкімге керек болмай қалған балаларға ана болды. Өміріңіз өнеге ғой, аман жүріңіз, ауырмаңыз. Сіз сияқты әжелердің барына біз қуанамыз, барлығымыз. Алматы ғана емес, бүкіл Қазақстан түкпір-түкпіріндегі ауылдардың барлығы сізді көреді. Францияда цыгандар таниды екен мен. Францияға апарды ғой қызым, демаласың деп. Сол барсам Эйфелевый башня дейме, Францияда бір цыган қатын енді Эйфелевый башнясын көрді, көреді, немене бар екен. Содан қызым айтып, қайран ақша соланы, ақшаны маған бере салсаң болмады ма, Каскелен тауына барып, жатып саумал ішіп қайтып келеді деп едім. Демал сені Францияны көрсін деп әкелдім деп сөйттім. Жер бір апта жатасың дейді. Ойбай, жатпайым, Құдай сақтасын. Деп, ненің Эйфелевый башнядан былай өтіп барса, матушка, я вас знаю дейді бір цыган қатын. Соның кейін қасына келіп өзім ренжіп тұрғам. Что тебе надо? Вот откуда ты меня знаешь? Вот откуда ты-то откуда знаешь? Десем. Вы знаете, в 92 году мы в Алмате шарик-марик играли, дейді. Мы возле вашего дома, когда играли, у вас такой лягман вкусный, такой лягман. Потом лепешка с хлебом, да мына гошанды айтып отыр. Вы нас выходили и кормили, дейді. Сол кезде мен цыгандарды баққан екенмін да. Солар таниды, я молодая тогда была, я шустрая была. Вы меня ругали, платок одевай, не сиди так, ноги собирай деп ұрсатасыз деп. Солар уже елу қанша жасқа кеп қапты. Солар таниды екен, соған мен күлем ғой. Қазақстанның бұтты түп көреміз. Енді бұл бір керемет жұмыс балам. Неше жылдан бері басталған, сондай қиыншылық кездерде, сонау ел халық қиналып атқан кезде басталған жұмыстар. Өзі біліп тіршілік істегісі келмейді ғой. Бәріне указка керек, ұрсу керек. Заттың үйреніп қалған ғой, Бажылдап, баж етіп. Оңай емес қaba, жұрттар екі баласын. Үй, мына бір бассейнді біреулер жасап береміз деп жаздай обал болды. Я келмейді, я жасап бітпейді бұны. Балалар обал болды, сола Қапшағайға алып кететін жеріміз сол. Апа, осы жалпы мына жерлерді аумақты айтып беріңізші бізге. Бұл жерлерде не орналасқан? Бұл жерде баладардың бассейні. Мына жақта рабочылардың сауна, склад, продуктовый склад. Мынау кір жуатын жер мынаның іші. Прачкасы, иә. Одан кейін мал қора. Қанша қызметкермен, қанша бала қазір? Ой, бір ешкімде жоқ баладан жақындалдық. Никита, туда-сюда не ходи, убирайся вон там. Че ходить-то? Жүрме, мына боқсылықты қара шашылып жатқан. Обязательно материть надо, да, Никита? А боқтамаса істей алмайсың, иә? Жина. Мына жерде дәнекерлейтін нелер? Иә, мынау не, металл цех. Металл цех. Мына жақта рабочылардың моншалары. Мына жақ мал. Малда қараймыз дейсің? Иә. Сер ұстамасақ бұларға сүт керек қой. Енді халық жақсы білет бәрі. Үкіметке ренжімейміз, ол үкіметке ренжуді қажетті жоқ балам. Үкімет өзінің жанын бағып басын. 32 жыл болыпты бала баққанымызға. 32 жылдан кейін я рахмет жоқ, я қой жоқ, ай жоқ. Дедомның атын сыпырып алды. Дедомның аты жоқ, қазір Әмина апамыз біз. Жарайды болыпты, оған да рахмет. Үй бар, бәрі бар. Жазылыптың ғой, сізді перзент деп жазылды. Перзент әлі бар, тұр. Бірақ по документация, печатімізді бәрінде өткізіп садық. Бір жағынан ол да тыныш болды балам. Чаршадық уже. Чаршадық. Тексере береді. Бірден кейін оған олармен тең келе алмайсың. Оның үстіне мына үйді өртеп шықты, үй өртеніп кетті.
мынадан түк қалған жоқ қой, мына күйген нелер көрдіңіз. Мұны алып беруге кім көмектесті? Үлкен жігіттер бір. Бір-екі жігіт па жоқ әлде? Жоқ, бір компания. Компания ма? Салам. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар? Қалайсыздар бұл? Жұмыс қалай болады? Жақсы болады ма? Осы жердің бастығы осы жігіт. Бар нәрсені басқаратын. Мына 3 этаж бітіп қалды. Мына жақтан өрт ана жақтан шыққан. Даладан шығып, үйдің ішіне кіріп, мына жерген төбеден шықты да, ана жақтан ананың асты гумп ете түсті. Бәрі дайындалған оның бәрі. Құдайға қойдық. Жоқ, мен Чебалғанда көмірге кеткем. Қыстың күні еді ғой. Сол көмірден келсем, уже мына жақ кетіп жатыр екен. Түк қалмапты. Прям бензин құйып қойған сияқты да лап, 3 сағаттың ішінде 2000 квадрат түк қалған жоқ. Құдайға қойдым. Іште балдар бір нәрсе болды. Балдар бар еді, мына моншаның іште балдар түсіп жатқан. Қайта солардың бәрін шығарып, мешітке апарып, сол жерге тығып сөйтіп амал қыпты. Страшно күйген ғой, страшно. Мына жаққа дейін чартып кетті. Мына жақтар күйген міне. Мына терезелер атылып кеткен. Мынаны қара, мына үстеріп кеткен ыстықтығы соншалық болған. Мына темірлер еріп кеткен. Это қандай от керек болады, айтшы. Ол былай бір тұталып, жағған өрт емес қой, олай емес қой. Тем более сырттан бастаған, үстіне кірген, үстінен былай ана төбеден шықты, ана төбеден бірақ қопарылды ғой. Мынаны? 2 этаж күйді, 2-ші, 3-ші этаж күйді. Жоқ, мынаны бастан салдыңыз ба мынаны? Жоқ. Осы жігіттер ремонт жасап беріп, мына бар үй мынау. Мына бұрынғы совет кезінде үй. Иә. Мына жақтан бастады да, мына жерден кіріп 2-ші этаж, 3-ші этаж, мынаның төбесі содан кейін ар жағы кетті. Мынау мал қора, мынаның іші бәрі. Бұны өз кезекшілікпен бағатын шығар? Жоқ, бақпайды, бұл тұрады, жоқ, рабочылар бар бұл жерде жұмыс істейді. 200 мыңнан 300 мыңнан зарплата алады сиырға қарау үшін. Ол ақшаны бір жерден табу керек. Міне сиырлар. Никита, открой. Міне сиырлар осы жерін сүрсең болады. Ух ты. Сиыр бағастар, одан кейін тағы болды ма? Тауық, қымбат, жоқ, ондай нәрсе ұстам. Ой, мына көршілерін жылдатып жібереді, дейші. Соны мен айтып тұрмын ғой, қалай болды? 2 сиырдың өзінің сідігіне дәрі құйып, иісі шықпайтын қып отырмыз ғой. Сразу высасывать етіп алып шығып кетеміз. Бәсе, өйткен қалада қалай жалып істетпейді? Иә, ойбой. Тексеруге қаныңыз түспей ма деп. Тексеруге байланысты айтып кетейікші. Осы абас тексергісі келетін көп па негізі? Көп. Сүт бәрі осы жерден ірімшік, бәрі. Сиырлар, дәу сиырлар. Иә, қайтпай, иә. Мен бірдеймін, той. Иә. Мына өзіміздің шөбімізден өгін чауып келгенбіз. Балдар мен шабастың өздерін? Бар, жер бар ғой. Сол енді сол жерімізге көз тігіп отыр қазір. Көздеріңді ойып алам дедім. Ана Қапшағай жақта Николаевкінің осының астында жетігенде 24 гектар жер бар. Соған көздер түсіп қазір не істерін білмей жатыр. Мынау шетінен балаларға сойып береміз, міне бұқа ұстаймыз. Иә. Дәу бұқа еді? Дәу бұқалардың бәрі. Холодный бұқа соқтың? Иә. Никогда не имей привычку с курткой в руках. Понял? Да. Мынау жақ елдер қой бірден әкесе соятын жер. Қасапхана бұл жақ. Құрбан айтта. Сол қаны осы жаққа кетеді, осы жерде машинаға высасывать етіп алып шығып кетеді. Мына осы жер қасапханасы. Үйден түк қалған жоқ. Сол кездерде көп балаларымызды алып шығып кетті. 20-дай бала қалды да, қалған балаларын бәрін алып кетті, саңға, маңға деп алып кетті, обал баладарға, конечно. Мына үй ғой, мына үй, не жейм демейді, не ішем демейді, 5 уақыт намазын оқиды. Біреу ресторанға шақырса, ресторанына барады, қонаққа шақырса, қонаққа барады. Міне жазда Қапшағайға барып батырмыз, демалып батырмыз, о жерде де жақсы сондай күтіп алады. Таңда намаздан кейін шығып кетеміз, 1 сағат күн не қылғанша жетіп аламыз, 1 сағат 7-ге дейін шығып келіп жетіп аламыз Қапшағайға. Одан кейін күні кешке де суға түседі, қызиды, күйеді. Сонымен о жерде тамақ істейміз өзіміз. Енді біреу үйін берсе оған тамақ бер деп отырмайсың ғой. Соны тамағымызды істейміз.
Содан кейін полнигімізді жеймізде кешке таман сағат 6-ларда күн салқындай бастағанда қайтып келеміз. Бұты химиядан кейін вообще память деген нөл. Бағана мына үйге кіріп, тұрып неменеге кірдім деймін. Сол қайдан шығып кеттім. Мен 24 химия алдым. 24. 3 рак. 9 сағат бір жаттым, операцияға шегімді кесті. Одан кейін өкпемді тесті. Одан кейін тағы 4 сағат өкпеге операция жасалынды. Енді жасайтын жер қалмай қалды ғой деймін. Апа ерсен, Құдай сақтасын да, бәріміз пенде мұсылманбыз ғой. Бір нәрсе болатын болса, оның қалған ары қарай не істейді, кім айналысады? Қыздар айналысып жатыр уже. Не дейді? Білмеймін дейді апа. Мұқа білмеймін дейді? Иә. Жынды ма? Оның жоқ, сол жағын қалай не қылдыңыз, оны ойлайтын жоқ бір сәт ертең. Қыздарым бар. Учредительдер бәрі. Туған қыздар ма? Иә. Міне сіз сияқты ма апа жоқ басқаша? Біреу менен өтіп кеткен. Ана бүткіл сауман сол басқарады. Менде де сондай сұрақ болып отыр. Жұмысқа кішкентай кезден жұмысқа салынып, кішкенеден бері квартирада емес баладармен бірге тұрғызған, мен детдомда, подвалда бірге тұрған. Піскен қыздардың бәрі. Мында кім отыр? Салам алейкум. Сен кетіп қалдың ба, Ләлюш? Иә. Машалла. Мынау екінші қызым. Аха. Есім Майдос. Астан телеарнасынан. Бізге шай берсеңдерші. Чай, проходите в этот, на кухню, сейчас Иә. персонал, кажется, обедает. Персонал? Апам осының бәрі өзіңіздің 30 жылдық жинаған абыройыңыздың арқасы деп ойлайық, дұрыс па? Әлбетте. Абыройға жұмыс істедіңіздер ғой бірінші. Иншалла. Так, осы жерде отырып шай ішейік. Мына жағы кухня, мынау тамақ ішетін жағы. Біргесе шай ішіп кетеміз ба? Сөйтеге қаланың бәрі міне көрініп тұрады. Міне. Біздің осы жерде мешіт көрініп тұрады. О жерде мешіт шығады. Мен салған мешіт. Жағы мешітті көрдіңдер ма? Көрдім көп. Қанша нешеге келді апа? 72-ке. Мен әлі машина айдап жүрмін. Ертең 65-тен кейін право бермей қоямыз деп жатыр. Кетсін бар оттам. Қанша мен ешері 10 жасымнан машина айдаймын. Мен үйде бір ұл бала сияқты өстікте. Бізде ұл бала болмады. Содан әкеміздің бір көмекшісі ене қонады. Аяқ астынан шешеміз қайтыс болып кетеді. Мен өзі 16 жастамын. Кішкентай қыз 3 жаста қалады. Сонымен сол қыздарға мама болып, папа болып, әке деген әге бір қазақ айтқан екен ғой, әкенің жақындығы жезде дейді. Жамандаған емес, бір айдан кейін, бір жылдан кейін әкеміз үйленіп кетеді. Енді ешкімнің көңіліне келмесін, өгей шеше ана болмайды балам. Біреудің шешесі біреуге бала болмайды, не болмайды. Деп сонымен сол 3-4 өгей шешеміз болды, біз қатты пыстық. Бүгін қандай машина айдайсыз енді? Мен постоянно рабочий машина мынау. Осы ма? Иә. Осыған мінесіз па көбінесе старикске? мінемін, старикс. Бұна габариттері қиын емес па апа? Жоқ. Автобус айдағанда бұның несі? Иә, КамАЗдың қасында. Қазір. Опана. Қанша жыл болды техника тізгіндегеніңізге? 10 жасымнан айдаймын. 10 жасыңыздан бастап? Әкем марқұм 10 жас, о кезде полуторка, мына машинада біздікі міне. Анау автобуста біздікі. Қалған машина бәрі жұмыста қазір. Далада. Өзіңіз былай жеткен кезде анау жұмыстарыңызды осы машинамен бітіре бересіз? Енді бір шоферға қарап отырғанша өзін шығып, мынау не алып келетін машине. Продукта келеді, азық түлік базарға шығатын машина. Нағыз заманауи әже екенсіз бір жағынан. Енді бала баққаннан кейін балам ойбай алмаппыз, аузыма түс деп отыратын уақыт жоқ. Ол жетім балаларды басқадай түсіну керек те ол. Оны мен әкеме түсін бағып отырғам жоқ. Біреудің несін көтеруге бағып отырғам жоқ. Алланың разылығы үшін істелген болғаннан кейін оған шофер керек, анау керек, мынау керек деп отыратын уақыт жоқ балам. Тауға барып келеміз ба? Сөйтейік та? Жүріңдер енді. Саумалыңыз ба? Иә. Жүрдегі ма? Иә. Саумалы бар. Болып та балалар үйінің тіршілігі бәрі халал.
өте қиын тіршілік. Ол саумал ұстап, жылқы сауып, не істеп, бір адамның көңіліне шығу оңай емес. Ешқашанда біреуден жәрдем сұрағамыз жоқ. Маған біреу жетім бала бақ деп айтқан жоқ. Мен өзім бақтым. Сол кездерде басынан бастап бала баққан кезде біз баладардың ақшасы болады екен, бірдеңе болады. Ай, дай чеснок. Ты руку порежешь, да? И вот здесь будешь быть, дай сюда. Әкел. Беш пышақты, а чеснокты бес. Әкел. Бес қолыңдағы чеснок, бес сана чесногыңды көрсетіп берейін, әкел. Изя так, Радмир, қолың кесесің, балам. Ты что делаешь? Былай делаешь, қара. Міне. Вот. Она сама выйдет, вот. Не надо его... Қолың кесесің, соны отыра саңырап на жерде. Міне, басын кесіп аласың. Басын. Вот так не делай, хорошо? Тазала, пышақты ал. Сен неғып жүрсің майысып? Қайдан келдің? Малғорадан ба? Пышақ жетпей жатыр ма? Мен атым Хатамов Ильяр. Мен кішкентай кезімнен осы сияқтамын. Жасым онда. Мен 1 жас 2 айлығымнан әпкеммен келгенмін. Өгей әкем таса кетті, потом Амина апа мені әкелді. Таңертең тұрамыз сағат 7-де. Тамақ ішеміз, киім ауыстырамыз, мектеп формасын киеміз, шығамыз, аяқ киім киеміз, мәштінеге отырамыз. Мәштінемен мектепке апарып тастайды. Сағат 12-де әртүрлі уақыттарда шықсақ, бізді әртүрлі уақыт алып кетеді. Кешігіп жатса, достарымызға айтамыз, телефонды бере тұрш, қазір водительға звондап қайтарып беремін дейміз. Олар берсе, айтамыз. Если бермесе, іштегі тәтелерге айтамыз, водительге звондасын деп. Амина апамен біз бүткіл жаққа барамыз. Дүкенге бірге барамыз, заттар аламыз. Базарға барамыз, киімдер сатып аламыз. Апамен. Әдемі киім тұрса, номенкі деп аламыз, сосын апа сатып алып береді. Сөйтіп апа қалай біреу идея берді ма, өзіңіз аштыңыз ба? Жоқ, баяғы заманда 90 жылы мен екінші балалар үйіне бір закат берейін деп ақшамен барғам. Ақсайдағы мына жердегі екінші балалар үйі екен, 200-дей бала бар екен, ылғи кішкентай балалар екен. Біз енді шеше сөскеннен кейін әкеміз көбінде жаңа ғана я тебя сейчас только показал, а все равно по-своему делаешь. Қолыңды кесіп сон бірақ таштасы. Сол бірінші ақшамды алып балалар үйіне барған кезде закат берейін деп бардым. Бізде оразадан асхана ашпайтын. Ашылмайтын асхана. Это считалось как бір үлкен күнақ болатын да. Содан асхананы жауып тастап отырсам, бір ұйғыр балалар кепті. Қарасам Қытайдың жігіттері екен де, ана недер ана үлкен машина айдайтын, товар таситындар. Ана жерге бір кісі келді, бар не деп келді деп сұра. Не маңыз? Сұра. Деп содан полевашты. Иә, фур айдайтындар. Соның кейін не болдың, немене келдің деп сөйлеп едім, қажапай, біз қиналып қалдық, көп товарымызға келіп қалдық та өткіз алмай қалдық. Қазір енді тастап кетсек, ол біз симат еткен үйдің балалары бәрі мынандай екен. Ертең анадан түк қалмайды. Біз 30 күн оразаны Құлжаға Үрімшіге барып ұстап келгенше, біз былай болып қаламыз. Сіз маған не дейсіз деп сөйтсені не деймін енді, қалыңдар товардың қасында. Мен сендер товарларын қорағам, фурасымен тығалмайын балам. Мен өзім Алтайдікімін ғой, мен Қытайдың Алтайымын. Сол мына бүйір тартады ғой. Соны енді бір қиыншылықтарыңды не қылайық. Онда осы жерден кеп біз тамақ істейік. Бұл жердегі тамақ қиын екен. Қалбаса жейді екен депші бұлар. Содан кейін ондай болса тамақтарыңды мен істеп берейін. Таңнама тамақтарыңды мен сәресін істеп бере алмайым. Мен поварларын бәрі шығарып тастадым, демалысқа жібердік. Асхана жабулы. Енді балам сендер сол не істе ғана келіңдер, кешкі тамақтарыңға ауыз ашуға келіңдер. Деп сөйтіп, содан бастадық. Содан бастап қайырымдылықтың, содан ол ақшаны мен айттым, бірақ алмайым.
Ол ақша маған харам ретінде есептеледі. Мен асхананы еттен жауып тастағам. Деп едім, болды апай, болды, онда бір жақсы жерге апарасыз ғой деп сөйтті. Содан мен қолымда бір Мария деген қазақ келіншек істейтін. Деддом, қасымызда деддом апа, ылғи қазақтың балалары десе мен кете оттамай. Қазақтың балаларына не көріп, Қазақстанда тұрып, жеті балаларға өткізіп. Деп сондай бір сенімсіздік бар еді. Содан бүткіл ақшамды жиып, бәрін есімді, рабочияның зарплаттарын беріп, свет төлеп, газым төлеп, не қылсам, чисті $10,000 ақша қап, таза. Енді оны мен айтқам, Алланың алдында не қылғам, мен ол ақшаны ұстауға құқым жоқ. Соның алдында бардым Ақсайға. Барып едім, сондай әйбәт, бір керемет, не екен, Ашай Макашевна деген әйбәт әйел екен. Сон не болдыңдар деп едім, бір-бірлермен ренжісіп қалды, қапай, осындай мен бала сатуға қарсы болып шығып едім. Иә, күніңді қалай көрсең көрдіп, мен итеріп қойды. Мына нелері қарызға деген кіріп кеттік, мына котельный жұмыс істемей жатыр деп сөйтті. Деп мен ақшаны алмайым, сол ақшаға практиканы жасап беріңіз деді. Ой, жарайды балам, қызым деп сонымен практикасын жасадық. Әдемілеп отырып, өзі қалағандай қып жасадық, ақшаларын не қылдық, балаларын киім кешектерін бәрін жаңалап, пачка, газельмен апарып төгіп бердік. Қай жылдары? Ой, бұл 90 жылдары. Содан осы 95-те ма, мені бір генеральный спонсор детского дома деп неде көрсетіп қалды. Телевизиядан. Неге десеңіз, сол детдомның 50 жылдық екен де, 50 жылдықта мені как үлкен кісі деп көрсетті. Бізді бағып атқан, осы 200 балаға жәрдем беріп атқан генеральный ең бір спонсорымыз осы кісі деп Ашай Макашевна айтып қалды. Айтып қалғаннан кейін ал балалар келді. Анауды әкеп тастады, мынауды әкеп тастады. Баяғыда әкем марқұм айтатын, балам, нең көп қой, сенің ақшаң көп қой. Сен ана нені бір екі ұл, екі қыз асырап алса, сен бәрібір бай алмайды. Я еркек емессің, я әйел адам емессің. Сен бір бақырсаң, еркек қашып кететін шығар деп мен мазақтайтын. Сол сөйтсе әкемді мазақтап, мен ойда да қызық екесі қой, менің ақшам көп қой. Мен 15 бала бағам десем, дадам марқұм, я Раббым Алла, 15-те болсын, 50-де болсын, 70-те болсын. Күші келгенше баға берсін, халыққа жәрдем ғой, жақсы нәрсе бол деп сөйтіп бір бата берген. 71 бала болғанда осы үйде ботадай боздап жыладым. Я Рабби Алла, әкемнің дұғасы қабыл болған екен. Не деген дұға бұл кісілердің. Деп сол кезде 15 баладан бастадым. 15 баланың ең кенжесі 7 күндік болды, 1 келі 600 мынадай қып-қызыл чақа. Сон бір рабочий бар еді, бақыт деп малға қарайтын. Сол бақыт, апай, ымырауыңызды берсең, іштеді көрі есің дұрыс па, мен балаларым уже 2-3 жасқа шығып кеткен. Деп сол омырауды, бисмилла деп дәрет алып, 2 рәкат намаз оқыдым, омырауымды беріп едім, сүт келді ғой соғызға. Соғызға қазір 27-ге келді. Үшірді менің қолымда. Одан кейін балаларды әкеп тастай берді, 20-да болды, 50-де болды, 70-де болды. Единственный сол кезде біз бір қателігіміз, не кезінде инфляция болып жатқан кезде мен бір кредит алып, Полядан жер берді Логотов. Жер бергеннен кейін жерге шығып кетейік. Қалада бізді көре алмастар көп болып кетті де сол кезде. Ойбай, андай қатын екен, ұйғыр қатын екен, ақшаны қайдан алып жатыр, ел жәрдем беріп жатыр деп айтпағанды айтқаннан кейін. Мен просто сөзге шыдамай, сол үйлерімді, 3 үйімді кредитке салып, немене КамАЗ, трактор алып шығып кетейік Полядан. Полядан үй дайындап қойдық. Деп сондай кезде біз инфляцияға түсіп, бәр дүниемізді сатып, үй жоқ, күй жоқ, дорожниктің бір подвалын 21 КамАЗ мусор шығарып, мен 41 баламен сол жаққа подвалға көштім. Подвалға көшіп, сол подвалда ровно Алланың қалауымен 7 жыл тұрдық. 7 жыл тұрған кезде осы үйді, мына үйді берген жігіттен, мына бұрынғы птица фабриканың, Алеляграның, о кезде Симардың птица фабриканың конторасы. Мына 3 этаж үй, мына жақ емес, салып атқан мына 3 этаж үй. Апа, өзіңіз тағы да нелер бар ма осы? Жалпы Қазақстанда осы балаларды өзі еркімен асырап осылай. Біз енді көп тегінде осы жетім балалар үйі, частный детский домдар көп болған. Енді ішіндегі ең бірінші ашылған мен.
32 жыл деген оңай емес, 32 жыл. Менен кейін 1-2 жылдан кейін неде Нұр деген балалар үйі ашылды. Көбінің көніге жауып біздің бір керемет келіншегіміз мынандай деп шықты. Біз заярлы Қазақстанбыз. Бізде жетім балалар жоқ. Біз сондай кереметпіз. Біз андаймыз, мындаймыз деген кезде үкімет жетім балалар үйін жаба бастады. Анау талчок болды. Баладар сонда далада. Тентірек қалды баладар. Тентірек кетті. Содан ол балалардың көбі свалкада болды. Мен свалкада қанша бала кеп бақтым. Документі жоқ, түгі жоқ. Енді ол балаға документ не керек? Қарны аш балаға. Қарны аш баланың ол документ не істейсің? Ол аш келген балаға, ей бала документің қайда? Сен документің болмаса мен сені бақпайым дейсің ба сен? Ол жынды болу керек те, жынды болу керек. Бір әйелдің просто ауыздан шыққан сөз үшін біз заярлы Қазақстанбыз, бізде жетім балалар жоқ дегенде поголовно үйлер жаба бастады. Кішкене ойлану керек еді ғой, сабаға салдыру керек еді ғой. Халқыңа өзіңнің жаның ашынбаса, саған кімнің жаны ашиды? Кімнің жаны ашиды? Ой, кім менің қазағым екен деп айтады мысалыға. Кішкене ойлану керек еді, жаппау керек еді балалар үйін. Далада, свалкада жүрген бала жақсы ма, жоқ үйде отырған бала жақсы ма? Жоқ, свалка емес, үйде отырған бала жақсы ғой не? Әлбетте. Айдалада қалды баладар, көшеге шығып кетті, серкіттерге кіріп кетті, попрошайка болып далаға шығып кетті далада. Қанша баланы әкеп бақтық біз, қанша баланы түнімен, күнмен, чесотка, бейт деген, қотыр. Енді ақырында кім жаман болып шықты, Амина жаман болып шықты. Менің балаларымның дедомның перзент деген атында алып қойды ғой. Беріп тастады, қала қойын алай. Саған керек жоқ болып тұрса, жоқ болып тұрса, сол болып тұрса. Осылай күнделікті тәрбиені өйстіп дастархан басында. Соны істетпеңдер. Баладарға жұмысқа салмаңдар. 13 жасқа дейін бұлардың құқы бар дейді. 13 жастан кейін шешесі өліп, әкесі өліп далада қалғанда қолдарына түккен. Кімнің үйіне барып сияды бұлар? Кімнің үйіне барып сияды? Мысалы біз поляға барамыз, поляда неміз бар, жеріміз бар. Мына Қапшағай жақта 24 гектар жеріміз бар, жоғылшық егеміз. Сол кезде барғанда ол жерге пеш тасып апап, газ плитамыз бар. Бір үйіміз бар еді, үйіміз бұзып кірпішін ұрлап кетті. Сол былтыр қайтадан салдық. Қайтадан салып, әдемі екі ауыз үй бар. Қазақстанның флагын өстіп іліп қойдық, өліп іштерін күйіп өліп деп. Одан кейін қасында не бар? Төрт кірпішті қоямыз да, қазанды қоямыз да, демнің арасында лағман жасап аламыз, демнің арасында палау басып аламыз. Оған обязательно бір немене керек емес қой. Дұрыс. Атым Алия болады. Мен менюда обедте осындай тамақта десерт обедте болады. Осындай тамақта обедте бізде. Апамыз жақсы, апамыз өз балаларындай бауырына басып, не деді. Апамыздай алтын адам ешқай жерде жоқ. Апамыз ең керемет адам. Мен 45 жасым омырауыма сүт келген соғызға. Мен бірінші рак болып ауырып жатқан кезде Түркияда оқып жатқан. Түркияда оқып жатыр еді. Сол келіп операциядан кейін мен қасыңызда болам деп сабағын тастап, осы жерге келіп операцияда қасымда болды ғой. Сол бағып алған қызым. Ол кісінің несі оқиғасы қалай болды? Ой, бір түс көремде, түсімде бір қайдағы жоқ бірдеңелерді көремде, қасымда бір ұйғыр апа болатын. Соны апаға барып, қажапай, түсімде ылғи алқа кием, жүзік кием, күйеуім жоқ қой. Соны, ой, туасың деп сөйтті, бір қыз болады деді. Сомен, әда қызық екес, қызыңыз не, мен байым жоқ адам, қайдағы қыз. Десем, біреу тыстап кетеді, есік алдыға қарап жүр деді. Шындым, апа кемпір дедім. Соны ит не қылады, чәуілдей жүгіріп шығам. Ит чәуілдей жүгіріп шығам. Сөйтсем, есік алдына, мынандай қып, неге тряпкаға не қып, бағып алыңдар деп тыстап кетті.
Содан кейін милициясы не келді, скорый келді. Скорый келіпті екен, милиция келді, сол милиция тұрып айтты, апа, біз бұл қызды апарғанмен біз өлтіріп аламыз. Ол жерде кім қарайды бұған? Бұған қарау керек. Мына обал болып қалмасын, өзіңіз алып қалыңыз. Өмірі болған болса қалатын шығар деп. Содан қасымда бір бақыт деп бір жұмысшы әйелім бар еді. Сол әйелім, апа, давай сиску дадим деді, кетші от, там есігін өспе, қайдағы сискі. Деп сөйдеп едім, ой, айтшы, чоуй деп өз бір кішкеде көріпкелесі барғатын болатын. Сон екі рәкат намаз оқыдым, Алладан тілеп, омырауымды салсам сүт келді ғой. Сол кезде мен 45 жасымдамын. Содан сүт кеп, кішкене толықтау қызда, сондан өгін айтады маған. Сол кезде аз-аздан бермедіңіз бе, бері бергеннен кейін мен семіріп кеткенмін деді. Кетсем, от шешең семіз бе, әкең семіз бе, бір итім білемін. Достан дұшпан көп болып кетті де, көре алмай қалды. Оның енді менің бір қателігім, менің қазіргі айтатын қателігім осы мешітті салған кезде, мен мешіт салмай, мен балаларға үй салып, квартира салғаным дұрыс екен де. Осы мешіт салғаннан кейін таптым ғой мен пәленді бәрін. Бұл ұйғыр қатын ақшаны қайдан алды, мешітті қай ақшасына салды. Одан кейін арасында евроремонтын бәрін қайрат сатып алды, сатпен жасап берді ғой. Соны бір айтып қалдым, содан кетті. Сол қайрат сатып алдын айтқаннан кейін... Содан кейін бәр бәле содан басталды. Тек оған дейін менің алдыма кеп бір өтсін. Қағалмайтын телевидение, ойбай бірдем Астанаға шақырады, бірдем Көкшетауға шақырады, сөйтіп отыратын. Осы бала мешіт салып берді, рахмет, Алла разы болсын деген бір ауыз сөзіммен кеттім мен. Иә. Енді айту парыз ғой, салып берді, неше жыл тұрды ғой, 3 жыл тұрды, 2 жыл коронавирус болды, 1 жыл рабочий таба алмадық, ақша таба алмадық. Сол кезде келді де, апа мен ремонтын жасап берем деді. Бүткіл ремонт болмаса, мешіт салынып, куполы бәрі қойылған мешіт деді ғой. Соның өзінде де кәдімгі арабтар салып атқан кезде өзіміздің сақалды, өзіміздің қазақтарымыз дұшпан болып шықты ғой. Сөйтсе, арабтардан келген ақшадан мен о қазекеңе беріп тұруым керек екен. Сен маған мешіт сал деп берсең, менің артымда 2 артым бар ма? Мешіттің ақшасы біреуге беретін, сөйтсе ақасы не екен? Мен бөліп тұруым керек екен оған. Ана далада тұрған паспорт объекті, үлкен паспорт объекті. Салып жатқан адам мынау, заказчик мынау. Мен бұл жерді мешіт салам деген кезде, сол кезде мен муфтиятқа өткізіп сағам. Мен ойлаған бұл түбінде бәрі тартып алады. Тартып алады. Одандағы тыныш арты қысқан бай болады деп, арты қысып, өзім беріп тастайын деп муфтиятқа өткізіп бергем. Сол кезде далада тұрған вывеска паспорт объекті дейді екен. О жерде заказчик муфтият Казахстана. Жасап атқан прораб мынандай. О жерде Амина деген сөз жоқ та. Амина деген сөз жоқ. Содан анау мен ақша бермеді деп маған өштеніп, арабтарға Амина апа деньги просит дегеннен кейін арабтар, конечно, ренжиді. Өздері төлеп отса. Мен еще елден ақша сұрасам, мен де болса айтады деп, пошел ты туда деп. Олар собрались и кетіп қалды. Кетіп қалды, бәрін тастады да кетті. Өз еркімен салғысы келді ме? Иә, бізге келді. Бұлар бізбен араласып жүрді. Алдында араласқан кезде бұлар Катардың посольствосынан екен де, арабтар екен. О жердегі посолдар екен. Содан сол жігіт әкелді тағы. Сол жігіт әкелді, бірақ келген кезде бізді кішкене менсінбей, бұлар мұсылман ба, мұсылман емес пе дегендей болып келді. Сол мына үйдеміз, мына үйдің ішінде үлкен кәдімдей немене бар, намазхана бар. Кәдім тек қана намазға кіреміз. Сол жерге кіріп отырғаннан кейін кім Құран оқи ала ма? Құран деді. Мен оған шамдандым отырып. Содан кейін мен саған қазір Құран оқығанды көрсетейін. Сен жағы сен оқып жүр екенсің да. Деп бір орыс бала бар еді, Петрухин деген. Петрухинға айттым, жібер за Казахстан. Осы жерден бір жерден бүгілесің далаға шығып, ана мал қораға апарып асып қоям дедім. Не, мама хорошо буду читать, мама хорошо буду читать деп, о бишарада сап-сар жігіт болатын, доппасын киіп ап, аузы билладан бастап құлхаллахатқа жеткенше араб, ана посолдың өз жылады. Ана орыс баланың оқып, мынадан бәрі кішкентайлар балалар о кезде отыр. Сонда ол жылады, жылаған әйел жылады, әйелден кейін ана баладар жылады келген. Содан кейін не керек деді.
Мы вас поняли деді. Не керек сізге дегенде мен мына жерге КамАЗды буксирмен әкеп, жесткий цеппен тастап кеткем, КамАЗым движок стуктал. Бақанастан жем әкеле жатқам. Содан мына жерде тұрсым айтты, маған КамАЗ керек. Деп едім, сразу 5 күннен кейін КамАЗ алып берді. Новый КамАЗ? Новый, нулевый, бар ол КамАЗ осы жерде. Поляға кетті бүгін, ана жақта нені алып кетті мусорларда. Ол КамАЗ бар, хозяйка, өзім таңдап, өзім алдым. Сол кезде де жаңағы переводчик, ой апа міне $5000 жетпей жатыр десе жүгіріп барып, елден барып жинап алып кеп беріп, күнде сол күн алып қалайын КамАЗды деп алып қалдым. Кейін о $5000 жоқ, мен жақалтамнан шыққан $1000 да жоқ, $6000 сонымен аумин, КамАЗ бізде қалды. Дұшпан ішімізде балам, дұшпан алыстан келмейді. Ішіңден шығады екен. Сөйтіп олар бізбен араласып жүрді. Кетер кезінде бұлар айтты, вы у нас что-нибудь попросите, үлкен бірдеке деді. Мы поняли, вы отлично работаете деді. Баладар не жейм демейді екен, не ішем демейді екен. Сонша 58 баламен Астанаға барып келіпсіз. Деп, о жердегідер мақтап атырсыз апай деп. Сонымен жарайды деп, осы нені айттық біз. Мешіт айттық. Содан кейін бұлар кетерінің алдында осы мешітті салып, әп-әдемі салып, куполын көтеріп болған. Куполды жасаған кезде маған неден Сауд Арабиядан емес, Катардан ба бір жерден бір ұйғыр жігіттер звонить етті. Қажапай, ана неңізді байқаңыз, куполыңызды. Көбі Қытайдың материалымен жұмыс істеп, ана при землетрясении түсіп кетеді екен ортасында. Яғни қисым мал немене материал жұмсақ қой. Я говорю, жоқ, мен только российскиймен істеймін деп, менде көп рабочылар болды, бәрі орыстар, төмен орыстар жасады. Орыстың металымен өрісті, кәдімдей қып, мықты қып жасаттық. Сол кезде сол ақшаның несі 70 анадар кетіп қалады. Енді мені анадай вывеска жасақ қойды дегеннен кейін 4 күннен кейін бұлар звонить етеді Катардан. Звонить етіп, Қажапай, мы ошибку допустили, можно мы вернемся, достроим деп переводчик айтты. Соны айтты екен, бір 2 баланың шешесі кепті, мас ішіп алған. Не қылғаның сен, түсіме кіріп қапты, осы бір құшақтап алайын деп келдім деп сөйтті. Мен ана Катардың несімен переводчигімен сөйлеп жатырмын. Сол әгі битке ренжіп, отын тонын отқа сапты деп, анаған ренжідім. Ай, хотите строить, приходите, не хотите, идите ке мені матери дедім, оларды шығарып салдым. Шығарып салып, бір 10 күн, бұл 4 күннен кейін болған нәрсе. 10 күннен кейін орыстар келеді. Мы не получили ни копейки еще. А ақша через меня шел. Олар прямой арабтарға шыға алмайды. Мен арқылы алып отырған. Сол қанша деп едім, 70.700 деді. Иә. Сон 10 күн срок беріңдер дедім. 10 күн чаптым, жүгірдім, іздемеген жерім қалған жоқ. Біреу енді 100.000 берді, біреу 200.000 берді. Содан кейін бардық та квартираны саттық та. Квартираны саттық, бір әкем дачасы бар еді, соны сатып. Тағы бір осы жерде бір Қытайдың мәші, ол кезде квартиралар деген арзан. Қытайдың бір мәшесі бар еді, оны бір... Қай жылап ол? Ой, осы мешіт. Уақытын айтыңызшы, уақытын арасында. 2015-тен былай ма, или 10-нан былай ма, или 9-дан былай ма? Жоқ. Мешіт жұмыс істеп атқанына 5 жыл болған болса, бұл бір 7-8 жыл болған, 8 жыл болған. Иә. Сонымен квартираны өткіздік, бәрін өткіздік, қарызын төледік. Сон жігіттер кеп қарыздарын алды, оларда тұрған күнә жоқ, договорды мен қойғанмын. Деп сөйтіп 2 жыл тұрып қалды, 3 жыл тұрып қалды, 2 жыл немелер өзбектер кетіп қалды, коронавирус деп. 1 жыл ақша таба алмадық. Содан бір күні Қарекеңіз ойнайды, Қажапа қалыңыз қалай деп, ой балам сен сұрағаннан бері керемет болып жатыр. Ол кісінің баяғынан танитыныңыз Қайрат Сатыбалды ма? Жоқ, алдында бір келген. Мына үйді осы үйге көшкен кезде келіп, бір садағасын, малын сойып сөйтіп кеткен. Оны кейін ешкім араласқан жоқ. Мен де біреудің артынан жүгіретін қатын емеспін. Мен өзім жүрген адаммын. Құдайдың қалауы да, ол кісінің сізге қабылдады. Иә. Апа, мешіт тұрып қапты ғой деді. Балам 2 жыл коронавирус болды. 1 жыл ақша таба алмадым. Енді саған айтуға да ұят. Болмаса көп жерде мешіт салыпсың балам. Келе ғой деп сөйлеп едім. Демнің арасында дүрілдетіп салып. Бірақ айтты, мен характерім жаман балам. Ішінен анан бейтем, бұнан бейтем деп айтпа. Осы проект бәрі салынған дайын тұр ғой. Әйелдердің мешітте недеріне дейін дайын тұр. Соны тек қана қаптап, әдемілеп берсең болды, төбесі жабулы. Деп едім, Қайрекең болды, Қажеке болды деді. Осы балаларға тәрбие бергенде не
нені басты назарға аласыз? Қандай нәрсені айтасыз жиі? Бұл жерде ең бастысы баладардың тәлім тәрбиелі болуы. Бұл жерде дінде емес. Дінде де бұлан басса құюға болмайды. Дін деген 2 түрлі, 3 түрлі болып кетті қазір, ұқпайсың. Қай жері қай жаққа кетіп бара жатқан. Дін тек қана ислам дінде жүру, әдет ғұрпын сақтау, одан кейін несі 5 уақыт намазы, оны да үлкендер оқиды, кішкентайлар оқымайды намазды. Ой, Амина апаның қыздар жаулық салады екен. Жаулық салғанның қай жері жаманы? Мысалы, кей уақытта бір өлім жетімдерге барып қалсаң, тыр жалаңаш футболка киген келіншектер, ана штанды киіп алады, лосина қып. Біз бір нәрседен шектен, бір нәрседен біз жоқ болып кеттік. Ол әдет ғұрыптан, ислам діннен, саған мен 5 уақыт намаз оқып, бет аузымды чүркөп алып, мен ана чүркөп жүрген қаттарға да қарсымын. Сен Иранда емессің, Иракта емессің, сен Қазақстандасың. Бір мәдениетті халық, намазыңды оқы, байға тидің бе жаулығыңды сал, көйлегіңді ки. И то меня сравнили статус государства детский доммен. Неге десең, мен үкіметтен ақша алмайым, мен үкіметке бересім жоқ, аяғында зато налог плачу. Мен пенсияға шыққанда 20 мың мен пенсияға шықтым ғой. Ана не домды өз ашқан ақшасы көптеп мен пенсиямды кесіп тастады ғой. 20 мың мен алқаштарда шықты ғой, өмір жұмыс істемегендер. Мен 14 жасымнан стаж у меня. Оған да мейлі дедік. Ол жат адам деген жат адам екен, қыздар өздері істесін. Енді 20 бала немес қой, онша қиын емес қой, бұрынғыдай емес. Енді бала алмаймыз, бізге рұқсат бермейді бала алуға. Болмайды. Өткізгісі келетіндер бола ма? Көп кеше ғана 3 баланы әкелді ғой, жетім баладарды ала алмадық, жылап кетті, жылап. Ой, жылағаны былай тура қарғысатсын деді ғой. Апай, мен айттым, мен ала алмайым, менде не жоқ. Осылай, мен осы балалармен қалдым. Балалар үйін жауып тастадық. Тек қана осы 20 баламен қалдым. Мен бұрынғы кезімде болса алат дедім. Уағалейкум ассалам, как дела, балам? Мынау менің бір служебный, мынау қара. Қара ма? Анау тоже бір служебный машине. Көк па? Көк. Олағы жүгіріп анамында, анау тракторымыз, анау камазымыз. Мына жақ рабочий персоналдардікі. Мына жақ иә. Анау малғора, анау асты малғора. Анау квартира сияқты салып тастаған ғой. Анау тоже біздің, мен қызым, үлкен қызым машинасы. Қанша адам қабылдайсыз бір күнде мысалы? Жоқ, бір күнде емес, апталап, айлап кеп жатады. Қанша адамға? Қазір мына 30 адам. 30 адамға шақталған ғой? Иә, мына жақ 20 адамға салынып жатыр. Симай қалды ғой. Мынаны қазір осы бір айдың ішінде бітіреді, уже под ключ дадут. Мынаны бітіреді. Мынау кішкентай ғана 2 ауыз үй болатын. Мен кіріп атқан жер ғой. Өшір ма? Вот здесь вы курил. Ала недегі жаңа шет жақта ғана жоңышқа егем деген? Ол Қапшағай жақта. Ол Қапшағай жақта ма? Иә. Шет жақта, сол жақтан жоңышқа егесіздер? Иә. Алып келесіздер? Иә, осы мал осы жоңышқаны жейді ғой. Сол жоңышқаны жейді. Бұл аулада күрке естіледі, арман айтылады, болашаққа жоспарда құрылады. Бір кездері тағдыры бұл балаларды осында әкелді. Енді осы шаңырақ олардың қанатын қатайтып, үлкен өмірге шығарып салды. Өйткені мейірім бар жерде үміт ешқашан сөнбейді.